Бүгін еліміздің кәсіподақтар федерациясы мен ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы арасында түсіністік және ынтымақтастық туралы меморандум бекітілді. Екі ұйымның басшылары елбасының биылғы жолдауында айтылған еңбек ресурстарын дамыту тапсырмаларын бірлесіп орындауға уағдаласты. Айта кетейік, ауыл партиясы лайықты еңбек жобасын жүзеге асыруда, ал кәсіподақтар ұйымына 2 200 000 қазақстандық мүше. Кәсіподақтар ұйымы Қазақстандағы ең ірі қоғамдық бірлесік болып есептелінеді. Яғни кәсіподақтар ұйымымен бірлесіп шешетін мәселелер жеткілікті. Соның ішінде мына еңбек қатынастары жөнінде, әсіресе ауыл тұрғындарының әлеуметтік жағдайы, еңбек қатынасына байланысты, еңбек ақыға байланысты, болмаса еңбек дауларына байланысты, болмаса басқа да қоғамдық мәселелерге байланысты атқаратын шаруалар өте көп.